Баршаңызға сәлем бердім. Қалдарыңыз қалай? Демалыс күндеріңіз қалай өтті? Демалыс күні біз төркінге баратын болдық. Ең алдымен үйлерімді реттеп алайын дедім да, кухнядан бастадым. Мына шәйнектерімді, газымды жуып тазалап алайын деп. Сіздер күніге неше рет жуасыздар газды? Мен күніге бір рет жуамын. Күнде кешкісін немесе таңертең. Содан шәйнектерімді де, сырты май болып кеткен ғой, тамақ істегенде шашырап, соларды да жуып жалтыратып алдым да, сосын кешкі тамақты ертерек дайындап қоя берейін деп, етімді қуырып, жуамды қуырып, бұны да дайындап алдым. Одан кірлерімді жуып алдым. Содан үйлерді де тазалап алайын, енді кетемін ғой деп, бірінші пылесос ұстап алдым. Осылай шаңдарды, полдарды сүртіп, барлығын жалтыратып алдым да, содан такси шақырып, балаларды киіндіріп, үйдегілерге тамағын дайындап, балалармен шықтық улап шулап. Өткен жолы мама үйге кішігірім ремонт жасап, сосын люстраларды да жаңартқан ғой. Пендоштан осындай люстралар заказ бергенмін, соларды апарып берейік, құрып берейік деп барлығымыз шықты осылай.